Амасап лоб, атнг деклеш, дектис лоб стих, кендам деклеш, астам грехлюк, амалик ты хлоп, одно наш. Бұл бұл жаным дәнінің сөздерін кері қарай айтып отқан азамат Шымкенттің тұрғыны Досхан Беспаев кез келген сөзді дәлме зетінде кері қарай айту қабілетіне ие. Ол тіпті мектеп кезінде бұл ереше өнерін көрсетіп, бірнеше жарыстан жүлделі орынды алыпты. Сөз білгелі беді, ес білгелі кез келген сөздің айтқан сайын аузына салып тұратын сияқты да. Мысалға жол болса лож-лож деп басында бір кішкене баланың айт аузына салып тұрған сияқты болады. Мысалы қазақты былай оқысаң қазақ болады ғой. Сол сияқты аспалт болса тіляпса, аспан болса напса, напса, напса деп аузына салып тұрғандай болады. Досхан Беспаев отбасында жеті баланың кішісі. Оның ата-анасы ұзақ жылдар бойы ұстаз болып қызмет еткен. Анасы Набат Қалматаева баласындағы ерекше қасиетке соның әсері болуы мүмкін деп топшылайды. Сонымен қатар Досхан мектепке ерте жастан барып білімге құштар болыпты. Мектеп жақын болғаннан кейін жүгіріп барып кеп жүре береді ғой. Мен де барып келе береді, әкесі мен де барып келе береді, жаңа бәрі таниды, Шатай ағайдың баласы деп етіп кете береді. Сол мектептің алдында ғыж-ғыж-ғыж болып бір күннің ортасында отырды, бұл нағып отыр деп қоямын. Сөйтсем ана айтады да күледі, айтады да күледі, жаңа өз айтқандай біреуін қағазы бар, жаңа 10-шы кластың, 9-шы кластың балдары енді. Біреу жерге жазып жатыр. Сосын өтіп кетті, мен үндемедім, үйге келгеннен кейін сұрадым. Әлі мектепке бармағандықын ол уақытта. Досхан неғып отырсың десем айтады. Мама дейді, барлығы дейді, біз аған сөз айтты, соған тез қарап айтатын, сөйлеп күліп қоятын, андай сонда сөздерді айтып отырып, план жазып отқанда айтатын. Мен теріс қаратып айтып отырсам, досым оң қаратып айтып отыр, оң қаратып айтсам, досым теріс қаратып отыр деп, әкесі сөйтіп күліп отыратын. Мен шіли оған неғыла бермейтінмін, бірақ қарап отыратын. Тіпті соңғы уақытта достары көршілермен жеке байланыс құралын қалыптастырыпты. Досхан Беспаевтың осы қабілетін оларда үйреніп, бірге сөйлеуді әдетке айналдырған. Әсел Мәлік, Мирас Ашенов, Ерболат Тұрсынбай, Утрар телеарнасының жаңалықтар қызметі.